кейде біз ойлаймыз ғой, жаңағыдай парақорлықпен келген дүние, кейде әдемі үй саламыз, әдемі көліктер мінеміз, мүмкін жағдай жасаймыз өзімізге, бірақ ол жағдаймен қашан өмір сүреміз? Мәселе сонда, қашан өмір сүреміз? Мың жыл өмір сүре аламыз ба? Жүз жыл өмір сүре аламыз ба? Қараңыздар, біздің алдыңғы пайғамбарымыз заманына қарай, одан алдыңғы пайғамбарлардың заманына қарай неше ғасырлар болды қабірдің астында жатыр да қазір, жердің астында. Кеше біздің ағаларымыз, ұстаздарымыз болды. Бірақ қазір қайда, ешқайсы жоқ қазір. Адамның негізгі өмірі қабірде болса, мәңгілік өмір ақыретте болады, құрметті ағайын. Сол үшін мынау біреуден пара алу деген нәрсе, құрметті ағайын, біреудің хақсын наразысы, біреудің хақсын бұл жеу болып есептеледі. Сол үшін біз ол нәрсемен емес, өзіміздің адал еңбегімізбен мына өмірді әсемдейік, ақыретімізді әсемдейік, құрметті ағайын. Мына өмірдің аз ғана нәрсесін алданып, өзіміздің мүмкіндігімізді пайдаланып, біреулердің хақсын жеп, ертең мәңгілік қиындыққа түсіп қалмайық. Және бір айтады келетін мәселе, бұл қиындықты біз көрмесек, әрине бізді қабірде, қияметте оны қашып құтыла алмаймыз. Мына өмірде құтылуымыз мүмкін, бірақ соның зардабы, құрметті ағайын, бала-шаға келу әбден мүмкін де.